Нөлдік жарақат қағидасы. Бұл өндірісте жазатайым оқиғалардың алдын алуға бағытталған жобалардың бірі. Халықаралық Vision Zero бағдарламасы негізінде тұжырымдаманы бүгінде облыста 33 мекеме қабылдады. Статистикаға сүйенсек, үстіміздегі жылдың 10 айында аймақта 24 өндірістік жазатайым оқиға орын алыпты. Соның салдарынан 35 адам зардап шексе, 5-еу қаза тапқан. Еңбек жағдайларының қауіпсіз болуы үшін жаңа тұжырымдаманың маңызы зор, дейді мамандар. Аймаққа судақтары мен еңбек қауіпсіздігі мәселесі бойынша әлеуметтік әріптестерімізбен бірлесе, әлеуметтік әріптестері дейтініміз, ол бір тараптан әкімдік, екінші тараптан кәсіподақтар, үшінші тараптан ұлттық кәсіпкерлік палатасы атамекен. Қауіпсіз еңбек аймақтық бағдарламасы шеңберіндегі жұмыстар және халықаралық ұйымдар ұсынған нөлдік жарақат қағидасын біріктіру шаралары жүргізіліп келеді. Vision Zero деп аталады, жаңа нөлдік жарақат қағидасы. Бұл бағдарламаны қазір облыста 33 мекеме қабылдады. Тұжырымдаманы түсіндіру мақсатында жұмыстар әлі де жүргізілуде. Төтенше жағдай кезінде алдыңғы шепте жүрген бірқатар сала мамандарына қолдау көрсетілген. Жалпы бүгінде облыстағы 11 салалық кәсіподақта 1015 бастауыш ұйымы мен 100-ге жуық кәсіподақ мүшесі бар. 12 адам медицина саласының қызметкерлері қайтыс болған болатын болса, соның 10-ына мемлекет 10 миллионнан қаржы берді. Критерийге сәйкес келмей қалған медицина саласының қызметкерлеріне, енді сіздер мына критерийге сәйкес келмедіңдер, сіздерге қаржы жоқ деп айтпай, біз олардың да 7 отбасына 750 мың теңгеден қаржы бердік. Қызметкеріңіз мысалға індетке шалдығып ауырып қалды, ертең жұмысқа түскен жағдайда оның 2-3 айға дейін адамның өзінің қалпына келе алмайтындығы белгілі. Ауруға шалдыққан адам. Сондықтан бұл еңбек өнімділігіне тері әсерін тигізеді. Сондықтан оларды оңалтудан өткізейік. Санаторий, профилакториялар бар. Соларық жерде біз оңалтулардан оларды өткізуді қолға алғанбыз.